Сәлеметсіздер ме достар? Бүгінгі тақырыбымыз баланы қалай дұрыс шомылдыру қажет, сол туралы талқылайтын боламыз. Каналға тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Бұл мысал ретінде мен ванна ретінде алып отырмын. Сіздерге жақсы көріну үшін, әрине бұл ванночка емес. Қазір балаларға арналған арнайы ванночкалардың түр-түрі көп. Астында тіреуіші бар. Кез келген алып қолдансаңыздар болады. Міндетті түрде бөлме температурасының жылылығын сақтаймыз. Ең алдымен осылай ваннаның астына пеленкамызды жеп аламыз. Біздің бұрыннан көріп жүрген әдісіміз баланы шомылдырудағы және де көп мамашалардың қолданатын әдісі ол осылай баланы жартылай отырғызып, арқасынан демеп осылай шомылдырады. Бұл әдіс қате болып есептеледі. 4 айға дейін, міндетті түрде 4 айға дейін баланы осылай жатқызған күйде шомылдырасыздар. Суды құлағының деңгейіне дейін етіп осылай құясыздар. Алайда сәл асып кетсе де баланың құлағына су кірмейді, себебі үлкендердікі тәрізді құлақтарының ішінде еріндері жоқ, тігінен болып келеді. Бала осылай жатады, судың температурасын сақтаймыз. Менің алдыңғы сабақтарымда баланың ай сайынғы шомылдыру температурасы барлығы айтылған болатын. Каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Осылай жатқан қалыпта баланы шомылдырамыз. Бұл балаға да жайлы, және де өзіңіздің беліңізге де ешқандай жүктеме түспейді. Себебі бала осылай сіз опораға ұстап отырған кезде, кез келген кезде тірегінен айырылу қаупі туады да, бала қатты былай жиырылып алады. Өздеріңізде шомылдырып жүргенде байқаған боларсыздар, бала осылай қатты жиырылған күйінде тұрады. Бұл кейінірек арқасында, мойнында тонустың пайда болуына алып келеді, және де балада қорқыныш сезімін тудырады. Сондықтан осылай жатқызған күйде шомылдырасыздар. 4 айында басын нық ұстаған кезде бала басын 3 айдан асса нық ұстайтын болады. Сол кезде былайынан етпетінен жатқан күйінде шомылдырсаңыздар болады. Бала басын көтереді, қолын осылай ұстап, осы қалыпта шомылдырасыздар. Ал 6-7 айынан бастап әр баланың отыру уақыты әртүрлі болып келеді. Өз жамбасына осылай отырып бастаған кезде осы қалыпта шомылдыра берсеңіздер болады. Бұл бала үшін де қауіпсіз, ана үшін де өте ыңғайлы шомылдыру болып келеді. Ал сіз балаларыңызды қандай әдіспен шомылдырып жүрсіз, комментарийға қалдыра кетіңіздер. Сондай айта кететін, қазіргі сатылатын ванналарда осындай пеленканың орнына арнайы бұлдар сатылады. Мынаның ілгіш тартпалары болады. Осылай керіп қойып, баланы жатқызып шомылдыруға арналған. Көбіміз түсінбей жатамыз, бұл не нәрсе, және де қолданбаймыз. Бұл осылай 4 айға дейін баланы шомылдыру үшін арналған.